саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы Батыс Европа эстетикасы тарихынан классицизм өнері эстетикасы деп аталады. Біздер дәріс сағатында классицизм өнерінің туып қалыптасуы туралы және осы классицизм өнері эстетикасының көне грек және қайта өрлеу дәуірі эстетикасымен байланысы мәселелерін қарастырамыз. Сонымен қатар Николо Буалоның поэтикалық өнер трактаты классицизм өнерінің теориялық бағдарламасы мәселелері де қарастырылады. 17-ші ғасырдың бірқатар Европа елдерінде корольдік билік орнаған соң өнердегі ең басты бағыт болып классицизм қалыптасады. Классицизм латын тілінен аударғанда ең үлгілі деген мағынаны білдіреді. Драматургия мен театр жағынан классицизм әсіресе Францияда 17-18 ғасырларда кеңінен етек жайды. Әдебиеттегі классицизм ерте замандағы грек және римнің классикалық әдеби шығармаларын үлгі тұтты. 18-ші ғасырда француз мәдениетінде қалыптасқан бұл бағыт Франция абсолютизмінің идеясын бейнелейді. 18-ші ғасырдағы классицизм буржуазиялық ағартушылықпен байланысты болды және қоғамның революциялық құлшыныстарын көрсетті. Рационализм идеяларына негізделген классицизм стилі биік, ерлік және өнегелі идеалдарды бейнелеуге, айқын, үйлесімді бейнелерді жасауға тырысты. Сонымен қатар классицизмге идеализация, дерексіздік, академизм белгілері тән болды. 17-18 ғасырлардағы классицизм эстетикасы жалпы иерархиялық жанрлар жүйесіндегі әр жанрдың тазалығын қамтамасыз ететін қатаң тәртіпті қалыптастырды. Және осы уақытта Францияда жанр ұғымы да қолданысқа енді. Ал 19-ші ғасырларда жанрлардың өзара әрекеттестік процесі қайта оралды. Олардың қосылып кетуі, тоғысуы, қатаң белгіленген шекараның бұзылуы басталды. Классистер қаламынан туған шығармаларының басты тақырыбы, әрине олар ел өмірінің ең елеулі ірі оқиғаларын қамтыды. Ал классицистер қаламынан туған туындылардың негізгі идеясы, елдің елдігін қорғаушы, ессіз ерлердің қанды жорықтары мен дүрбелең саясаты туралы. Ал қаһармандары кімдер дейтін болсақ, олар қарапайым жандар емес, олар қолбасылар, корольдер, патшалар, ақсүйектер ғана болды. Бұл классицизм бағытындағы шығармалар бір тәулік ішіндегі шындықты танытуды басты мазмұн мен пішінге қоятын талапты көрсетті. Және тартыс бір орында өтеді, бір ғана сюжеттік желінің бойында оқиға баяндалады. 1860 жылы Парижде Комеди Франсыз театрының негізі қаланды. Актерлік өнерде әлеуметтік типтендіру мен түрлендіру өнерінің алғашқы белгілері орын тебе бастады. Мұның өзі Европалық театрдың кейінгі даму сатысында әсіресе трагедиялық актерлер ойынынан айқын көрініс тапты. Шынайы толғаныс, қарапайым стильге деген ұмтылыс Мишель Барон мен Адриана Ле Куврер атты актерлер өнерінен анық байқалды. Николо Буалоның поэтика өнері атты трактатына келетін болсақ, бұл еңбек классицизмнің негізгі теориялық бағдарламасы іспетті болды. Классицизм трагедияға тән кейіпкерлердің көңіл күйі мен сезім дүниесін орынсыз әсірелеп көрсететін тәсілден арылуға, әрі драмалық шығармалардың идеясын тереңірек ашуға жол салып, театрды шынайы өнер биігіне көтерді. Рөл үстінде саналы оймен жұмыс істеу актерлер шығармашылығының негізгі бір шартына айналды. Бірақ актер ойнайтын қаһарманның ішкі жан дүниесінен гөрі оның сыртқы бейнесіне, сахналық қимыл әрекетіне көбірек көңіл аударылды. Мысалы, трагедиялық актерден өлең жолдарын мәнеріне келтіріп, сезіммен әсірелеп оқу ғана талап етілді. Ал жалпы актерлік өнерде шартты сахналық қимыл әрекет кең қанат жайды. Мұның өзі актерлік ампуланы туғызды. Актерлік өнерде классицизмге тән қайшылықтар да бой көрсетті. Табиғатқа, ақыл ой мен шындыққа негізделген сахналық ұстанымдар,
көбінесе тоғышар ақсүйектердің және сарай төңірегінділердің талғам талабынан аса алмады. Актерлер сахнада кімнің ролін ойнаса да, оны сұлу, өмірдегіден әлдеқайда биігірек етіп көрсетуге тырысты. Көрерменнің жан дүниесін баурап алар актерлік сезім дүниесі театрдан алыстады. Трагедиялық актер өнерінде музыкалы, поэтикалық декламацияға негізделген принцип тұжырымдалды. Сана мен эмоция, борыш пен сезім арасындағы қайшылықтар және оның борыш пен ақыл-ой пайдасына қарай шешілуі драмалық әрекеттің негізгі өзегіне айналды. Осыған байланысты классикалық спектакль аналитикалық психологизмге характерлерді ашуда монологтық қағидаға негізделді. Пьер Корнель, Жан Расин сияқты көрнекті француз драматургтері өз пьесаларын зор қаһармандық пафосқа, психологиялық шынайылыққа, тартыстың ішкі трагизміне құрды. Пьер Корнель қаһармандық трагедияның жаңа үлгісін жасаушы автор болды. Ол ғасырдың гуманистік идеяларын толық танытып, классикалық драматургия жанрының биік эстетикалық нормаларын іске асырды. Корнельдің «Сид» атты трагедиясы француз театр тарихының өте маңызды кезеңін бастады. Сондай-ақ Пьер Корнель драматургия мен театр саласындағы 18-ші ғасырдағы француз театрын өз ықпалына бағындырған классицизм осыдан бастап ең басты стильдік бағыт болды және Европаның басқа елдерінің драмалық және сахналық шығармашылығының дамуына да әсерін тигізді. Классикалық трагедия жанры дамуының екінші кезеңі Жан Расиннің атымен байланысты. Ол бұл жанрды терең эстетикалық мәселелер мен қаһармандарын психологиялық жағын суреттеумен байытты. Ал неміс әдебиетінде классицизм өкілдері Гёте мен Шиллер болды. Йоган Вольфганг Гёте неміс әдебиетінің негізін қалаушы. Ғылым академиясының шетелдік құрметті мүшесі және әдеби қызметін мүлікшіліктен, яғни дауыл және тықсыру бағытына қатысу, сентименталды романтизм мен жас Вертердің азап шегуінен бастады. Веймарлық классицизм кезеңінен өтті және Фауст трагедиясында өмір проблемаларын философиялық түсіндіруге тырысты. Йоган Фридрих фон Шиллер ақын әрі драматург, ол Дон Карлос, Мария Стюарт трагедияларының белгілі теледрамасының авторы болды. Классицизмнің актерлік өнерде орнығып қалыптасуы Мондори, Флоридор, Тюдюр Пак, Шан Меле сияқты француз актерлерінің шығармашылығымен байланысты болды. 18-ші ғасырдың ортасында классикалық комедияның реалистік реформасын жасаған Жан-Батист Мольер қызметінің нәтижесінде қарапайым халық өкілдерінің де сахналық бейнесі жасалды. Дәріс сағатының соңында студенттерге инсерт картасы бойынша кері байланысқа шығуды тапсырамыз. Сабақтың соңында сіздерге әдебиеттер тізімі мен интернет ресурстар тізімі көрсетіліп отыр. Осымен дәріс сағатымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.